Бил 2-ші сәуірден бастап, 2015 жылдың 1-ші қаңтарына дейін шағын және орта бизнес субъектілеріне тексеру жүргізуге мораторий жарияланды. Өздеріңізге мәлім, кеше елбасы Нұрсұлтан Назарбаев кәсіпкерлік қызметтің дамуына қажетті жағдайларды жақсарту жөніндегі түбегейлі шаралар туралы жарлыққа қол қойғанын мәлімдеді. Отандық кәсіпкерлер бұл жаңалықты қуана қабылдағандарын айтып, өздерінің ой-пікірлерін бұқаралық ақпарат құралдары арқылы жеткізіп жатыр. Іскер азаматтар бұл қолдауды шағын және орта бизнестің әрі қарай өркендеуі жасалған үлкен көмек деп білет. Ал кәсіпкерлердің ұлттық палата төрағасы Абылай Мырзахметовтің айтуынша, өткен жылы 18 мемлекеттік қадағалау органдары 157 мыңнан астам тексеру жүргізген, ал соның 128 мыңы алдын ала жоспарлы, қалған 29 мыңы негізсіз шара болып шықты. Мемлекет басшысы жариялаған мораторийға сәйкес бизнес субъектілерін төтенше жағдайда ғана тексеруге рұқсат беріледі. Оның өзінде прокуратура келісім беруі тиіс. Кәсіпкерлердің бәрін басын біріктірген ұлттық палатаның да дәрежесін көтеру. Ол да осы жарлықта айтылып кетті. Ол біздің көңілімізден нақты шығып отыр. Ұлттық палатаға осы елбасының үлкен сенім артып отқаны, ол біздің жауапкершілігімізді артады. Барлық кәсіпкердің атынан сөйлеп отқаннан кейін осы жұмысты белсенді түрде өткізіп, осы айтылған уақытта біздің елдегі Қазақстанның кәсіпкерлік жолына барлық жағдай жасалды. Түбегейлі деген өзі жарлықтың аты да өзін айтып отыр.